жоғарғы қабаттан құлап мерт болды дегенді естігенге құлақ үйреніп кеткенде, соңғы жылдары осындай қайғылы оқиға жиіледі. Биыл 4 айда елімізде 20 бала терезеден құлап кетіп көз жұмған. Мұндай жаға ұстатар мәліметті төтенше жағдайлар министрі айтты. Бұл орайда ата-ана жауапкершілігін арттыру қажет, заңда күшейткен дұрыс. Қазірде тиісті заңнама бойынша жазалау бар, бірақ көп жағдайда баласынан қапыда айырылғандарға кешірім беріледі. Сондықтан жаман айтпай жақсы жоқ, әр адам өз перзентінің өмірін қорғаса, оны жалғыз қалдырмай қауіпсіздік шараларын ескерсе, дейді министр. Көбіне баланың көп қабатты үйдің терезесінен құлауы, жабықталмаған жерде шомылу және көміртегі тотығымен улану сияқты жайттар қайғылы оқиғаларға келеді. Негізгі себеп – балаларды ата-аналары мен ересектерінің қарауынсыз қалдыру. Жыл басынан бері ел бойынша балалардың терезеден құлауының 20 фактісі, Астанада балалардың жарақат алуының 3 фактісі тіркелген.